Шымкент қалалық кәсіпкерлер палатасының кәсіпкерлердің құқықтарын қорғау және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі кеңестің кезекті отырысы өтті. Кеңесте табиғи монополиялар субъектілерінің қызмет көрсету барысында заң бұзушылықтар мен әкімшілік кедергілер жөнінде талқылау болды. Талқылау барысында кәсіпкерлер мен Қазтрансгаз аймақ акционерлік қоғамының арасындағы көптен бері мазалаған мәселе шешілді. Газ жүйесін басқаратын компания қаламыздағы ірі сауда орындары мен жеке кәсіпкерлер үшін газға алдын ала төлем алып жүрген. Бұл жағдайға бизнес иелері қарсылық білдіріп, кәсіпкерлер палатасына шағым түсірген. Жиынның соңғы қорытындысы кәсіпкерлер тарапына шешілді. 100% предоплата алып тасталынады деп өздері жеткізді бізге, кәсіпкерлерге де жеткізіп отырмыз. Буквально коммунальный бытовой потребительдерге, шағын бизнес өкілдері бар. Бизнес өкілдері бар, кішігірім кафелер бар, ресторандар бар, бизнес центрлер бар, олардың бәрін предоплата алып тасталынатын болды. Бірақ соған қарамастан әлде де бізде қалада проблемалар бар екен. 100% предоплата өндіріс мекемелерден, әсіресе отандық тауар шығару жағында отандық тауар шығарушылардан алып тасталынатын мәселені көтерсін деп мәселе көтеріп жатыр. Қазір бүгінгі күнде өздеріңіз біліп жатырсыздар, қалада газ жетіспеушілік болып жатыр, сол мәселені көтерсін деп жатыр. Оны қазір әкімшіліктен сұрайтын болып жатырмыз. Енді үшінші мәселе, енді өзіміз жаңа жұмыс тобын құратын болып жатырмыз. Прокуратураның қызметкерлері қосылады, өзіміздің жаңа антимонопольный органымыз бар, кәсіпкерлер палатасы бар, Қазтрансгаз аймақтан өкілетті органдар қосылса, сонымен көп мәселені кәсіпкерлердің пайдасына шешеміз деп ойлаймыз.